саламатсыздар ма оқушылар ә, бүгін бізде уже алла қаласа төртінші бөлім яғни геометрия бөлімін бастаймыз жалпы геометрия дегеніміз бізде ә, екіге бөліп қарастырамыз геометрия дегенімізді оның бірі планиметрия екіншісі сериометрия болып екіге бөлеміз геометрия сонымен геометрияны біз екіге бөлеміз дедік оның біріншісі планиметрия ол план деген сөзден шыққан планиметрия және екіншісі стереометрия болып екіге бөлінеді геометрияды есте геометрияда ең маңызды нәрсе ол теория білу теория білмейтін болсаң яғни анықтамаларын деген сияқты білмейтін болсаң формула білмейтін болсаң геометриялық есептерді шығара алмауың яғни шығара алуың негізі екі талай сол себепті формуланы барынша барынша ә, жаңағы теориялы барынша білу керек сонымен планиметрия және сериометрия болып екіге бөлінеді геометриямыз планиметрия деген жазықтықта орналасқан фигуралар жазықтық деп біз бетті айтамыз әшейін бір беттегі фигураларды планиметрияды қарастырады және екіншісі сериометрия ол кеңістікте орналасқан фигуралар кеңістік және жазықтықтағы екеуінің басты айырмашылығы кеңістікте орналасқан фигуралардың көлемі болады көлем деген яғни іші болады мысалы сен отырған бөлменің көлемі бар өйткені сен сол бөлменің ішінде отырсың ал сол ә, мысалға егер бөлмеңде немесе дәптерің бар ғой қазір сен қолыңда дәптерің бар сол дәптеріңнің беті ол не болады планиметриялық фигура болады неге өйткені дәптерінің көлемі жоқ яғни оның сыйымдылығы жоқ дәптердің дәптернің бетіне кез келген затты қойып дәптерді ары бері жылтсаң ол затың түсіп кетеді яғни өзінде сақтап ұстап отыра алмайды сол себепті ол уже планиметриялық фигура болып табылады Сомен біз бүгінен планиметрия курсын бастаймыз ә, планиметрия курсын біткеннен кейін метрия курсын бастаймыз бірінші планиметрия курсынан бастаймыз планиметрияның бірінші тақырыбы ол әрине бұрыштар сосын ары қарай кетеді төрт бұрыш, бұрыш деген сияқты бірінші тақырыбы бізде бұрыштар сонымен бұрыш дегеніміз анықтамасы бойынша бұрыш дегеніміз бір нүктеден шығатын екі сәуледен құралған фигураны біз бұрыш деп айтамыз мынау бізде альфа бұрышы осы фигура бізде бұрыш бір нүктеден шығатын екі сәуле Мұны екеуі де сәуле осы бізде бұрыш бұрыштың негізгі бес түрі бар Соң ішінде бірінші тік бұрыш бірінші тік бұрыш ол бізде мынандай бұрыш еді міне мына бұрышты бізде тік деп айтады мына жерде мынандай белгісі болады кейде осындай бұрыш болып тұрады міндетті түрде кейде нүктесі болады кейде нүктесі болмайды бұл бізде тік бұрыш ол 90 градусқа тең анықтамалар маңызды жазып алу керек екінші сүйір бұрыш сүйір бұрыш деп біз 90 градустан кіші болатын бұрыштар айтамыз яғни 90 градус мынау болатын болса содан если бұрышымыз кішкентай болатын болса мынандай болатын болса мысалы осы бұрышты сүйір дейміз сүйір бұрыш дегеніміз 0 градустан үлкен болады альфа деп белгілейік 90 градустан кіші болады міне нөл мен тоқсанның арасындағы бұрыштарды біз сүйір бұрыш деп атайды екенбіз Үшінші ол бізде доғал бұрыш. Доғал бұрыш деп 90 градустан үлкен бұрыш айтамыз. 90 деген міне ролландай ровно болатын болса, содан есіле бұрышымыз бір бұл, үлкен болатын болса, міне осы бұрышты біз доғал дейміз. Доғал бұрышымыз 90 градустан үлкен болады және 180 градустан кіші болады. Міне 90 мен 180-нің арасында бұрыштарды біз не дейді екенбіз? Доғал бұрыш дейміз. Ал 90 кіші болса не дейді екенбіз? сүйер дейміз ал ның өзіне тең болатын болса ол бізде тік бұрыш төртінші жазыңқы бұрыш төртінші жазыңқы бұрыш міне егер мынандай жазық болатын болса бұрыш міне осы мына жазыңқы бұрыш осы бұрышты жазыңқы деп айтамыз ол 180 градусқа тең және бұрыштың бесінші түрі ол бізде толық бұрыш деген бұрыш бар толық бұрышымыз мынандай біз дөңгелекті айтамыз негізі шеңбер міне осы бізде міне толық бұрыш ол 360 градусқа тең сонымен геометрия курсын екіге бөлеміз паланиметр және серометря паниметрий жеген жазықта орналасқан иурарды қарастырады соның бірінші тақырыбы бізде бұрыштар бұрыш дегеніміз бір нүктеден шығатын екі сәуледен құралған фигура және бұрыштың бес түрі бар бірінші тік бұрыш 90 градус сүйір бұрыш тоқсаннан кіші доғал тоқсаннан үлкен жазыңқы жүз сексен градус және толық бұрыш үш жүз алпыс градусты құрайды так сонымен ары да тағы бұрыштың түрлері бар енді жазықтықта мынандай бір біріне екі ә, бір біріне параллель орналасқан осындай екі түзу берілетін болса мынау бізде а түзу мынау бізде б түзу екеуі бір біріне параллель а және б түзулер бір біріне параллель мынау бізде параллельдік белгісі параллель дегеніміз не нәрсе параллель түзулерді біз қандай түзулер айтамыз қазір ойлап отырсың параллель деген бір біріне қарама қарсы орналасқан фигуралар деп жоқ негізі параллель деп қиылыспайтын түзулер айтады қиылыспайды қиылыспайтын түзулерді біз параллель түзулер деп айтамыз егер мына түзулерді мен қанша дальше созсам да бір бірімен не істемейді екен бір бірімен қиылыспайды екен вот осындай екі бір бірімен қиылыспайтын түзулерді біз параллель түзулер деп айтамыз осы екі түзу ортақ бір түзумен қиылатын болса міне тағы да үшінші бізе оса, бізде с деген түзумен қиылатын болса осы жерде бізде бұрыштар пайда болды міне мұнда бізде төрт бұрыш бар и мында тожен бұрыштардың төртеуі бар осындай төрт төрт бұрыштан бар так бұрыштарға сан қойып шығайын мынау бізде бірінші бұрыш болсын екінші бұрыш болсын үшінші бұрыш болсын төртінші бұрыш болсын мынау бес болсын мынау 6 болсын мынау жеті болсын 8 сегіз болсын бұрыштардың мына номерлердің орналасуында ешқандай заңдылық жоқ просто так жазып шыға салдым солардың ішінде солардың ішінде сүйер бұрыш біз қай бұрыштар айтамыз мысалға просто бұл енді қатты бір қатыш жоқ сұрақ негізі айтайын деген нәрсеңме но сонда да бір еске түсірейік сүйер және доғал бұрыштар жаңа айттық міе дәл осы жерден сүйір және доғалдарды айтатын болсақ бізде алты деген бұрышымыз ол сүйір бұрыш себебі тоқсаннан кіші аузы кішкентай жеті деген бұрышымыз доғал бұрыш өйткені ол тоқсаннан үлкен аузы үлкен міне сегіз деген бұрышымыз сүйір бұрыш өйткені тоқсаннан кіші бес дегеніміз доғал тоқсаннан үлкен бір дегеніміз сүйір үш дегеніміз тоже сүйір екі деген доғал төрт деген доғал міне доғалдар және ә, сүйірлерді бір бірінен ажыратып алдық бірақ бұл жерде айтамын дегеніміз мына нәрсе дәл осындай параллель бар жерде бізде тұстас бұрыштар деген бұрыштар бар тұстас бұрыштар деген бар айқыш бұрыштар деген бар сыбайлас деген бұрыштар бар және вертикаль деген осындай бұрыштар бар осы жерде сонымен бірінші біз тұстас бұрыштардан бастап түсіндірейік тұстас бұрыш дегеніміз бір тұста яғни бір тұста дегеніміз тұста деген қалай айтсақ болады біз бір жақта орналасқан бұрыштар бір жақта орналасқан бұрыштарды біз тұстас бұрыштар дейміз мысалы мына с түзуін көріп тұрсыңдар сол с түзуінің оң жағында бұрыштар қараңдар төрт деген бұрыш оң жағында бір деген бұрыш оң жағында бес деген бұрыш оң жағында және алты деген бұрыш оң жағында вот сол бір тұста орналасқан бұрыштарды біз тұстас бұрыштар дейміз ал сол жағында қандай бұрыштар бар жеті деген бар сегіз деген бар екі деген бар және үш деген бар сол бұрыштар бізде с түзунің сол жағында орналасқан демек демек ә, тұстас деп сондай бұрыштар айтамыз бірақ енді тұстасдарды біз екіге бөліп қарастырамыз оның ішінде бірінші ішкі тұстас бұрыштар деген бар және сыртқы тұстас бұрыштар деген бар ішкі деген ішінде орналасқан бұрыштар сыртқы деген сыртына орналасқан бұрыштар мысалы ішкі тұстас бір деген бұрышты көріп тұрсыңдар міне бір деген бұрыш вот осы бір деген бұрыштың тұстас бұрышы ол бұрыш бес деген болады ішкі тұстасы неге ішкі себебі ішінде орналасып тұр неге тұстас өйткені екеуі де не тұр оң жағында яғни бірдей бір жағында орналасып тұр сол себепті біз оларды ішкі тұстас деп айтамыз дәл сол, қи, сол, қи, ә, сол сияқты тілім айналып кетті ғой екі деген бұрышт көріп тұрсыңдар міне сол жағында екінің тұстас бұрышы не болады екен ол әрине сегіз деген бұрыш болады өйткені екеуі де ішінде орналасқан екеуі де бір жағында орналасқан енді сыртқыларына қараңдар төрт деген бұрыш көріп тұрсыңдар міне төрт деген бұрыш оң жағында сыртында енді оң жағында тағы не тұр мына жерде сыртында алты деген бұрыш тұр значит төрттің тұстасы алты үштің тұстасы ол бізде жеті екеуі де сол жағында екеуі де сыртында орналасқан демек тұстас бұрыштар дегеніміз осылар тұтас бұрыш дегеніміз бір жақта орналасқан бұрыштар все тұстас бұрыштардың қосындысы 180 сексен градусқа тең болуы тиіс яғни мына барлығы жүз сексен градусқа тең болады бір мен бесті қоссақ та 180 градус екі мен сегізді де қоссақ та 180 градус төрт пен алтыны қоссақ та 180 градус үш пен жетіні қоссақ та 180 градус шығу керек тұстас бұрыштар дегеніміз осылар келесі айқыш бұрыштар Айқыш бұрыш деп біз бірімен айқасып жатқан бұрыштар айтамыз мына ә, жерде мысалға ә, тұстас бұрыштарды бір, ә, бір, бір жақта дедім ғой соны бір деген сан қоя бір жақта орналасқан бұрыштар айқыш бұрыштар деп біз екі жақта орналасқан бұрышт айтамыз екі бетінде болу керек так мысалы бір деген бұрыштың тұстасы 5 болса бір деген бұрыштың айқышы 8 болады яғни оң жағында сол жағында дәл сол сияқты екі деген бұрышымыздың айқышы 5 деген бұрыш сол жағында екі оң жағында 5. төрт деген бұрыштың айқышы 7 болады біреу оң жағында біреу сол жағында үш деген бұрыштың айқышы алты болады біреу сол жағында біреу оң жағында вот сол сияқты айқыш деген бұрышымыз бізде тоже да, жағында ішкі және сыртқы болып екке бөлеміз соның ішінде ішкі айқыштар ішіндегілер бір бірге қайсы айқыш дедік бір деген оң жағында енді біз айқыш болу үшін екінші жағында болу керек сол жағында яғни ол бізде сегіз сонда бірдің айқышы сегіз ә, и потом ә, келесі енді екінің айқышы ол бізде бес өйткені екеуі де ішінде екі жақта сыртқысы төрттің айқышы жеті ал үштің айқышы ол бізде алты көрдіңдер ма айқыш бұрыштар өзара тең болады яғни бірінші бұрыш пен сегізінші бұрыш екінші бұрышпен бесінші бұрыш төртінші жетінші бұрыш және үшінші бұрышпен алтыншы бұрыштың мәндері бір біріне тең болуы тиіс келесі келесі бізде сыбайлас бұрыштар сыбайлас бұрыштар деп мен көрші бұрыштарды айтамыз көрші бұрыштар яғни жанында тұрған бұрыштар сыбайлас мысалы екінің сыбайласы бір немесе екінің сыбайласы үш десек болады екен соң жанында тұр екінің сыбайласы бірақ жеті боламайды алмайды то есть екінің сыбайласы төрт боламайды. алмайды қарсы орналасқан сыбайлас деп жанындағы көршісін айтамын мысалға бірдің сыбайласы екі немесе төрт сегіздің сыбайласы бес немесе жеті 6-ның сыбайласы 7 немесе 5. 7-ның сыбайласы 6 немесе 8 деген сияқты. Яғни сыбайлас деп сол бұрышқа көрші орналасқан соң жанындағы бұрыс айтамыз. Жасып қойсақ, бір нешеуін сыбайлас бұрыш. Мысалға, 1-дің сыбайласы 4 болу мүмкін. 1-дің сыбайласы 2 де болады. А, ә, потом 6-ның сыбайласы 5 болу мүмкін. 6-ның сыбайласы 7 те -де болады деген сияқты. Міне, 1 2 үшін жазып қойдық сыбайлас бұрыштар қосындысы 180 градусқа тең болады сыбайлас бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең болады мына конспектілеп алу керек обязательно бір біріне ажырату үшін және соңғысы бізде вертикаль бұрыштар деген бар вертикаль деп біз бұрыштар айтамыз бір біріне қарама қарсы бұрыштарыз вертикаль дейміз қарсы бұрыштар бір біріне қарама қарсы орналасқан бұрыштар вертикаль бұрыштар мысалы екі деген бұрышқа қарама қарсы орналасқан бұрыш ол төрт значит екі мен төрт бір біріне вертикаль үш пен бір бір біріне вертикаль жеті және бес бір біріне вертикаль сегіз және алты бір біріне вертикаль міне вертикаль бұрыштар деп бір біріне қарама қарсы орналасқан бұрышты айтамыз вертикаль бұрыштар бір біріне тең болады значит бұл жерде тұстас бұрыштар 180 градус одан кейін тағы не бар тұстастан кейін сыбайлас бұрыштар тоже 180 градус ал айқыш бұрыштар мен вертикаль бұрыштар бір біріне тең келесі ары жалғастырамыз енді ә, осыған енді тұстас айқыш сыбайлас вертикальға бір есеп көрейік типа есеп сияқты бір мысал ретінде ала салайық мысалы мынандай түзу мынандай тағы бір түзу потом ол мынандай бір түзумен былай қиылсын міне осылай берілсін и осы жерде мына градустың мәні 70 градус десін және мына а және б түзеулері бір біріне параллель параллель болмаса болмайды а және б түзеу бір біріне параллель бізде қалған бұрыштарды тауып шығу керек жайлап түсіндіріп табам. қайталау мақсатында мына 70 деген бұрыш болса демек оған қарсы жатқан мынау да жетпіс деген бұрыш болады неге үйткені бұл бізде оның вертикаль бұрышы себебі қарама қарсы орналасып тұр мына 70 градус болса негізі осы 70 жетпісті біз басқа түспен жазғанымыз боле дұрыс болатын сияқты үйткені барлығы сол 70 деген бір ғана бұрышпен шығады ол бізден қызыл цветпен жазылсын мұна осы есептің берілгені болсын бұл деген 70 градус тәк. бұл 70 градус болса мына бұрышымыз бізде 110 градус болады себебі жетпіс және жүз он екеуі қандай бұрыштар мына мынаның несі көршісі яғни сыбайлас бұрышы сыбайлас бұрышта келесі бұл жетпіс градус болса мынау тоже не болады жүз он градус болады неге өйткені жетпістің несі бұл тоже сыбайласы так бұл жетпіс болса демек мына бұрыш тоже жетпіс болады себебі екеуі не болып тұр бір біріне екеуі бір біріне айқыш болып тұр екеуі бір біріне айқыш болып тұр бұл жетпіс болса мына бұрыш бізде қарамағы міне екеуі бір жағында орналасса жүз он градус болады себебі мына екеуі қандай бұрышта, бір жақта орналасса ол бізде тұстас бұрыштар міне көрдіңдер ма демек жетпіс пен мынау жүз он екеуі тұстас жетпіс пен мына жетпіс екеуі айқыш жетпіс пен мына жүз он деген сыбайлас жетпіс пен мынау жүз он деген сыбайлас ал мына жетпіс пен мынау жетпіс бір біріне вертикаль Еді алшы, ә, нау 70, и дальше мынау жетпіс и мынаның жүз он екенін қазірден уже біліп отырсыздар себебі мына жетпіс болса мынау да жетпіс бір біріне вертикаль жүз он болса мынау да жүз он өйткені бір біріне вертикаль Вертикаль деп қарама қарсы бұрыштарды айтамыз сыбайлас деп көрші бұрыштарды айтамыз тұстас деп бір жақта орналасқан бұрыштаы айтамыз айқыш деп екі жақта орналасқан бұрыштарды айтады екен біз ары қарай жалғастырамыз бұрыштар тақырыбын жалғастыратын болсақ біз енді фигураларға байланысты бұрыштарға қасиеттері бар мысалға үш бұрыш деген фигураның ішкі бұрыштарының қосындысы 180 сексен градусқа тең сыртқы бұрыштарын қосындысы үш жүз алпыс градусқа тең деген сияқты сондай бір шарттары бар кез келген фигураның ішкі және сыртқы бұрыштары деген болады кез келген фигураның ішкі және сыртқы бұрыштары деген нәрсе болады мысалы үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 сексен градус ол көпшілікке белгілі нәрсе сондай ғой ал 4 ішкі бұрыштарының қосындысы үш 360 градус оны да білетіндер аз емес ал 5 ішкі бұрыштарының қосындысы деген дейінгізде уже кішкене кідіріп қаламыз соның барлығын қалай табуға болады соның барлығын бізде н азайтылған екі көбейтілген 180 градус деген осы формуламен табуға болады. бұл қандай форма десеңдер бұл фигуралардың ішкі бұрыштарының қосындысын табатын формула ішкі бұрыштардың қосындысы бұл жердегі N дегеніміз бұрыштар саны N дегеніміз бұрыш саны мысалы бұрыштың ішкі бұрытарының қосындысын табу керек болса N-нің орнына үш қоясыңдар үш азайтылған екі бір бір көбелген 180, 180. жүз ал бесбұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысын кесе келсе нің орнына бес қоясың бес азайтылған екі үш үш көбелген 180 ол бізде 540 градусқа тең он бұрыштың ішкі бұрыштары десе дәл сол сияқты он азайтылған екі и көбейтілген жүз сексен оннан екіні азайтсақ сегіз сегізді жүз сексенге көбейтсек мың деген санға тең болады бұл бізде формула ә, не екен ішкі бұрыштарының қосынсын табатын. міне бір формула жаздық бір формула жаздық қанша уақыт дегенде міне геометрияға уже бізде бірінші формула кетті келесі бұл енді формула ішкі бұрыштардың қосынсын табатын болса сыртқы бұрыштардың қосындысы деген ол сыртқы бұрыштар әрқашанда кез келген фигурада 360 градус любой фигураның несі сыртқы бұрыштарының қосындысы ол бізде всегда 360 градусқа тең болады так мысалы енді мен мына жерде бір үшбұрыш алып көрейін үшбұрыштың ішкі және сыртқы бұрыштар дегені көрсеткім келіп отыр қазір ол қай жерлері екен мынандай үшбұрыш салдық үшбұрыштың ішкі бұрыштары деп ішінде орналасқан бұрыштар айтамыз Мысалы, ол бізде мұна градусымыз 85 градус болсын. Мұна градусымыз 65 градус болсын. Үшбұрыштың ішкі үш бұрыштарын қосындысы 180 градус шығады деп айттық қой. 85-ке 65 қоссақ 150 градус, демек мұна бұрышымыз 30 градусқа тең болады, себебі ішкі бұрыштардың 180 градусқа тең болу керек. Енді бұл бізде ішкі бұрыштар. Ал сыртқы бұрыштар деп қай жерін айтамыз? Сыртқы бұрыштар деп мына обже айтпаймыз біз яғни мынаның бәрі сыртқы бұрыш емес өйтіп ойлап қалмаңдар сыртқы бұрыш деп біз тек қана мына жерін айтамыз сыртқы бұрыш деп біз мына қабырғалардың бірін созғандағы мысалы мына қабырға ғой осы қабырғаны дальше былай созған кездегі біз мына жерін ғана сыртқы бұрыш деп айтамыз дәл сол сияқты мынаны былай созған кездегі тек қана мына жерін сыртқы бұрыш деп айтамыз дәл сол сияқты мынаы бүйтіп созған кездегі біз мына жерін ғана не дейміз сыртқы бұрыш деп айтамыз көрдіңдер ма енді жаңа ғана мына жерде бір нәрсе айттым міне сыбайлас бұрыш деген қараңдар көрші бұрыштар мысалға бір мен екі көрші 2 мен үш көрші бір мен төрт көрші деген сияқты дәл сол сияқты мына жерде уже көршілес бұрыштар бір біріне көрші орналасқан бұрыштар бар отыз бен мына оның сыртқы бұрышы көрші бұрыштары көрші бұрыш деп біз жазыңғы бұрышты құрайды яғни жүз сексен градус құрайтын бұрышта айтамыз значит мына отыз градус болса оның сыртқы бұрышы жүз елу градус болады себебі екеуінің қосындысы жүз сексен градус беру керек өйткені олар сыбайлас дәл сол сияқты алпыс бес пен мына оның сыртындағы бұрыштардың қосын жүз градус болуы керек өйткені олар сыбайлас демек мына бұрышымыз жүз он бес градусқа тең сексен бес пен оның сыртқы бұрыштарының қосындысы қанша жүз сексен градусқ көркерк олар сыбайлас демек ол бұрыш бізде 95 бес градус болады сонда 65, бес сексен отыз деген бұрыштар бұрыштың ішкі бұрыштары жүз он бес жүз елу тоқсан бес деген үш бұрышылар, қандай бұрыштары екен ішкі бұрыштары енді то есть сыртқы бұрыштары енді сыртқы бұрыштардың қосындысын қараңдар 115 градус 95 градус және 150 градус деген сыртқы бұрыштарын қосып көретін болсам бізде міне 360 градус деген бұрыш шығады көрдіңдер ма шығады екен бұл енді тек қана бұрышпен емес бұрыштармен көрсетсек болады любой произвольный төртбұрыш аламын кез келген төртбұрыш міне осындай бір төртбұрыш алдым Ал бізде төртбұрыш төртбұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы үш қосынсы 360 градус болу керек өйткені формула бойынша міне ән азайтылған екі көбейтілген жүз төрт қоятын төрт азайтылған екі ол бізде екі 2 жүз көйтсек. 360 үш градус значит ішкі бұрыштары 360 градус болатындай етіп біз не істеуіміз керек қазір толтырып жазып шығуымыз керек мысалы примерн алып жатырмыз мысалы так мына бұрышымыз бізде болсын 110 градус болсын мына бұрышымыз болсын 100 градус болсын екеуін қоссақ 210 ба мына бұрышымыз 80 градус болсын значит жүз он қосу жүз қосу сексен үшеуін қоссақ екі жүз тоқсан градус болды значит бізде үш жүз алпысқ қанша жетпей жатыр тағы жетпіс градус жетпей жатыр ма мына болсын бұл бізде ішкі бұрыштары ішкі бұрыштарын қосындысын үш жүз алпыс болатындай етіп жазып шықтым енді сыртқы бұрыштары сексен ішкі бұрыш сексен болса сыртқы бұрыш жүз Неге? Өткен екеуі сыбайлас. Ішкі бұрыштар 110 болса, сыртқы бұрыштар 70. Неге? Өткен екеуі сыбайлас. Ішкі бұрышы 100 болса, сыртқы бұрышы 80. Неге? Өткен екеуі сыбайлас. Дәл соқ сияқты ішкі бұрышы 70 болса, сыртқы бұрышы 110. Неге? Өткен екеуі тоже сыбайлас. Демек, 110, 70, 80, 110. Тойсын 110 не? 110 100, 70, 80, 110. Ол бізде сыртқы бұрыштары сыртқы бұрыштардың қосынысы 360 градус екен тағы да бір дәлелдейтін болсақ 100 деген сыртқы бұрыш 70 деген сыртқы бұрыш 80 деген сыртқы бұрыш және 110 деген тоже сыртқы бұрыш қосып көретін болсақ 70 қосам 80 қосам 100 және қосам 110 сонымен тоже 360 градус шықты яғни кез келген фигураның сыртқы бұрыштардың қосынысын 360 градус екенін дәлелдеп көрсеттім оңай примерлермен ал ішкі бұрыштардың қосындысы қайсы әр фигурада әртүрлі мысалы соның ішінде үш бұрышта жүз десек төрт бұрышта 360 градус ол бізде ішкі бұрыштар ал сыртқы бұрыштары барлығында 360 градус ол хоть жүз бұрыш болсын ол хоть жиырма бұрышты фигура болса да сонымен енді біз енді ары қарай түрлеріне тоқталамыз жаңа үшбұрыштардың жалпы не екенін айттық ішкі және сыртқы бұрыштар туралы сөйледік енді үшбұрыштардың түрлері туралы айтамыз үшбұрыштар негізі екіге бөліп қарастырамыз соның ішінде бірінші ол бөлінеді бұрыштарына қарай түрлері бар үшбұрыштың және екінші қабырғаларына қарай түрлері бар үшбұрыштың бұрыштарына қарай түрлері және қабырғаларына қарай түрлері бұрышына қарай үшбұрыштың үш түрі бар бірінші тікбұрышты үшбұрыш тікбұрышты үш бұрыш біз мына үш үшбұрышты айтамыз міне бір бұрыш 90 градус болатын үш бұрыш өйткені тік бұрышты не екенін айттық тоқсан градус екінші сүйір бұрышты үшбұрыш сүйір бұрыш дегеніміз не еді жаздыңдар ма дәптерге ол бізде сүйір бұрышт тоқсаннан кіші бұрыштар айтамыз тоқсаннан кіші бұрыштардың үшеуі де мына бізде альфа бұрышы мынау бізде бетта бұрышы мынау бізде гамма бұрышы альфа бұрышы да бетта да, бұрышы да гамма бұрышы да үшеуі де 90-нан кіші болатын болса, ол бізде сүйер бұрышты болады. Мысалы, 80, 70, 30 деген сияқты бұрыштары. Ол сүйер бұрышты. Үшінші, доғал бұрышты үш бұрыш. Доғал бұрышты деп біз 90 на үлкен бұрышты айтатын екен. Значит, егер үш бұрыштың бұрыштарының біреу 90 на үлкен болса, альфа бұрышты 90 на үлкен болады мұса, онда біз оны доғал бұрыш екеуі үлкен бола алмайды тоқсаннан егер бұрыштардың екеуі тоқсаннан үлкен болса ол кезде бұрыштардың қосындысы жүз сексен градустан асып кетеді сол себепті де тек қана біреуі ғана доғал бұрышта тек қана біреуі ғана үлкен болуы тиіс қалған екеуі никак үлкен бола алмайды екеуі үлкен бола алмағандан үшеуін сен уже ойламай қойсаң да болады үшіншісі явно болмайды қабырғаларына қарай түрлері бірінші тең бүйірлі бірінші тең бүйірлі тең үшбұрыш деп біз мынандай да үш үшбұрышты айтамыз міне екі үшбұрыштың екі қабырғасы тең болатын болса ол тең бейлі үшбұрыш екі қабырғасы тең болғандықтан табандағы бұрыштары тоже бір біріне тең болады мысалы осыған байланысты мынандай бір жағдай мысалы тең бейелі үшбұрыш берілді саған тең бейелі үш берілді мына бұрыш пен мына бұрыш мына мен мынау тең деді значит ына бұрыш пен мына бұрыш бір тең ғой и мына жердегі сыртқы бұрышы тең деді жүз қанша болсын жүз елу градусқа тең дейсің Сәулетте ішкі бұрыштарын тапты есің. Егер на 150 градус болса, дизайнна ішкі бұрышы 30 градус болады, өйткені 280 градус қалау керек. Бұл 30 градус болса, науда 30 градус болады, өйткені екеуі тең, тең бүйірлің қасиеті бойынша 30-ға 30 болсақ -30 -60, 60, демек мына бұрышы 120 градус болады деген сияқты. Себебі ішкі бұрыштарын қосындысы не болу керек? А, ә, вот, 180 градусқа тең болу керек. Екінші, тең қабырғалы үшбұрыш тең қабырғалы үшбұрышымыздың біздің екінші аты бар ол дұрыс үшбұрыш деген бұл жерде дұрыс деген сөздің мағынасы қандай мағына береді дұрыс деген сөздің мағынасы жалпы кез келген фигурада ол бұрыштары бұрыштары және қабырғалар тең деген мағына береді бұрыштары және қабырғалары тең деген мағына береді ол дұрыс деген сөз тек қана үшбұрыш үшін емес төртбұрыш үшін де қолдануға болады бесбұрыш үшін де қолдануға болады тек қана ол бұрыш дұрыс деген сөзді қолдану арқылы сен оның қабырғаларының және бұрыштарының тең екендігі тең екенін білдіру үшін ғана қолданасың ал тең болмайтын болса ол кезде дұрыс деген сөзді қолдана алмайсың мысалы тең үш бұрышты мен дұрыс деп айта алмаймын өйткені тең үш үшбұрыштың тек қана екі қабырғасы ғана тең ал бізде үш қабырғасы тең болу керек тең қабырғалы болу үшін яғни дұрыс болу үшін сонымен тең қабырғалы үш бұрыш деген қабырғалардың үшеуі де бір біріне тең болу керек дедік абырғларың үшеу де бір біріне тең болу керек қабырғалардың үшеуі де бір біріне тең болатын болса демек бұрыштардың тоже самое үшеуі де бір біріне тең болады яғни барлығы алпыс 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 градустан болады өйткені бұл ішкі бұрыштарның қосындысы жүз сексен градус жүз сексен градусты үшке бөлетін болсақ алпыс градустан болады әрқайсысы бұрышы үшінші әртүрлі қабырғалы үшбұрыш әр түрлі қабырғалы үшбұрыш өзі айтып тұрғандай қабырғалары әртүрлі болатын үшбұрыш егер үшбұрыштың қабырғалары әртүрлі болса сәйкесінше бұрыштары да әртүрлі болады бұрыштары да әртүрлі болады яғни мына бұрышынан бір точка қояйын мына бұрышына екі сызық сызайын мына бұрышына үш сызық сызайын просто олардың тең емес екендігін көрсету үшін бұл тең болатын болса барлығына бірдей белгі қоятын едім бірақ тең емес сол себепті әртүрлі белгі қоя салайық так дальше енді бұл бізде үш бұрыштың түрлері болды енді төрт бұрыштың түрлері Төрт бұрыштың түрлері так мына жерге симайтын сияқты келесі бетті аша салайын бұрыштар. тек қана бұрыштарын ғана айтып жатырмын басқа ештеңе айтып жатқан жоқпын әлі аудан периметр дегенге бөлек тоқталамыз бұрыштарды біз екіге бөлеміз бірден көре салайын бірден көре салайын так запись бізде кетіп жатыр екен дұрыс бұрыштарды біз екіге бөлеміз оның бірінші түрі бізде параллелограмм деп айтылады төрт бұрыштардың бірінші түрі параллелограмм және екінші түрі трапеция болып екке бөліп қарастырамыз параллелограмм және трапеция екеуінің айырмашылығы параллелограмм деп қарама қарсы қабырғалары параллель трапеция. Қара, қарама қарсы қабырғалары параллель болатын бұрышты айтсақ трапеция деп тек қана қарама қарсы екеуі ғана параллель болса трапеция дейміз Мысалы, негіз трапеция көп мектептерде юбка деп айтады чтобы анау көзге елестету үшін юбка деп айтады трапецияны енді параллелограмм түрлеріне тоқталайық бірінші біз бағана мынандай параллель түзулерді өттік мұна мен, мынау параллель болса сосын ол нандай бір түзумен қиылысатын болса значит бізде мына бұрыш және мына бұрыш екеуі бір жақта орналасып тұр демек олар тұстас деп бағана айттық енді параллелограмм деген фигура шығу үшін біз мына сызыққа тағы да параллель сызық былай жүргіземіз міне сол кезде ішінде мына төрт бұрыш шықты міне осы төрт бұрышымыз бізде параллелограмм деп айтамыз себебі мына қабырға мен мына қабырға бір біріне параллель жатады және мына бір қабырға мен мына қабырға бір біріне сейді параллель жатады так сол үшін біз осы фигураны параллелограмм деп айтамыз қайдан келгенін міне сызып көрсеттім енді фигураның өзін салайын яғни қосымша сызықтарын азайтып тастаймын қосымша сызықтарын алып тек қана сол параллелограммның өзін салайық міне қосымша сызықтарсыз мына жері енді артық болып қалды жарайды жаңа айттық что мына бұрышымыз бен мына бұрыш бір біріне тұстас себебі жаңа сызықтар тұр параллелограмның қарама қарсы бұрыштары тең егер мына бұрыш мысалға бір точка яғни альфа бұрыш болса значит мынауда тоже бір точка альфа оның мағынасы екеуі бір біріне тең қарама қарсы бұрыштары дәл сол сияқты мына бұрыш мен мына бұрыш бір біріне қарама қарсы олар да бір біріне тең болады егер мына бұрыш альфа бұрыш болса мына бұрыш та альфа бұрыш болады мына бұрышымыз бетта бұрыш болса мына бұрышта бетта бұрышы болады бізде төрт бұрыштардың ішкі бұрыштарының қосындысы жүз сексен ә, оай үш жүз алпыс градус деп айтқанбыз бұл жерде енді бұл жерде енді альфа және бетта бұрыштарының қосындысы жүз сексен градусқа тең болады себебі альфа және бетта бұрыштар қандай бұрыштар тұстас бұрыштар неге тұстас өйткені жаңағы мынандай сызық қой мынандай міне мынау ғой міне мені? мына мен мынау екеуі біреуі тұстас деп айтық қо сол сияқты альфа және бетта бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең болады ал жалпы параллелограмның қарама қарсы бұрыштары бір біріне тең болады есепте келген кезде қамаңдар. бұл бізде параллелограмның өзі болды жалпы не екенін айттық екінші тік төртбұрыш деген фигура бар тік төртбұрыш деген фигура бар тік төрт деп бұрыштары де тік болатын бұрыш айтамыз тек қана бұрыштарына байланысты нәрсе айтамын мен тек қана бұл жерде Солаймы 90 градус, 90 градус, 90 градус, 90 градус. Всё, бұл бізге тектөртбұрыш. Үшінші квадрат. Квадрат күмбесі тесседе шаршы деп айтады. Шаршы дегеніміз дәл сондай, мына квадрат дегеніміз тоғы 90 градус бұрыштар, 90 градус, 90 градус, 90 градус болады. Яғни екі еудің радиусасы, ә, тектөртбұрышты қарама-қарсы қабырғалары тең, ал квадраттың барлық қабырғасы бір тең оған бөлек тоқталамыз енді алла бұйыртса жақында және төртінші ол бізде ромба ромб деген ана батпрақ сияқты болады мынадай батпраук сияқты болды осыны ромб дейді ромбтың тоже қарама қарсы бұрға тең ромбта бұрыштарына келетін болсақ ромбтың қарама қарсы бұрыштары тең мына бұрышмен мына бұрыш тең болады и мына бір бұрышмен мына бір бұрышы тең болады егер мына альфа бұрыш болса мынау да альфа бұрышы мына бетта бұрыш болса мынау да бетта бұрышы альфа және бетта бұрыштарын қосынсы 180 градусқа тең болады себебі себебі негізі ромбты біз бұлай сасақ болады айтып айтып мен саламыз мені қараңдар Мені бағанағы айтқан нәрсе так қисық кетіп қалдым қазір барынша салуға тырысамын міне енді қараңдар мына бітіп біз қияйық наны сонда бастарың сәл бір 45 бес градусқа бұрып көріңдер сол кезде біз айттық что мына бұрыш пен мына бұрыш пен, бір біріне қандай бұрыш дедік тұстас бұрыштар дедік қой өйткені бір мынандай түзумен қиылып тұр дәл сол сияқты мына бетта және альфа бұрыштар бір біріне тұстас себебі олар есеп тұр міне бір түзудің бойында міне бір жағында орналасып тұр сол үшін оларды біз тұстас бұрыштар деп айтамыз да қосындысы 180 сексен градусқа тең деп айтамыз все міне ә, осындай түрлері бар енді трапецияның түрлері трапецияның негізгі үш түрі бар соның ішінде бірінші тік бұрышты трапеция Тік тікбұрыш трапеция деп біз мынаны трапеция айтамыз так міне мынау сәл былай кетеді мынау былай кетеді міне осы бізде тікбұрыш трапеция тік бұрыш трапецияның мына мен мына бұрышы бір біріне тең яғни 90 градус болады ал қалған мына бұрыш мен мына бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең болады себебі екеуі тағы да тұстас бұрыштар екеуі қалай тұстас болады деп ойлауларың мүмкін ол былай міне мына екі түзу былай кеткен болса ә, бізде трапеция шығу үшін мына былай қиылған сонда байқағанымызша мына бұрыш пен мына бұрыш мына түзудің бір жағында орналасқан яғни тұстас болады деген сөз солай болып тұр қазір мына есепте де екінші тең бүйірлі үшбұрыш тең бүйірлі трапеция то тең бойырлы ғо тен тең бүйірлі трапеция тең бүйірлі трапеция міне нағыз юбка дегеніміз осы бізде Мұна екі шеті бір біріне бір тең болады вот осыны біз тең бүйірлі трапеция деп айтамыз тең бүйірлі трапецияның табанда бұрыштар тең яғни мына бұрыш альфа болса мына бұрышіе альфа болады и мына бұрышымыз бетта болса значит мына бұрышымыз тоже бетта бұрышы болады Баған, баған айтқандағыдай міне мынандай екі параллель белген берілген трапецияда былай бөлініп тұр значит мына бұрыш пен мына бұрыш бір біен тұстас бір тұста орналасқан дәл сол сияқты мына жерде де альфа және бетта бұрыштарының қосынсы 180 сексен градусқа тең болады маңызды нәрселер түртіп алу керек үшінші әртүрлі бүйірлі трапеция әртүрлі бүйірлі трапеция егер трапецияның бүйірлері әртүрлі болса онда трапецияны әртүрлі бүйірлі деп айтамыз міне осылай Мұна мен екеуі бір біріне параллель бұрыштары әртүрлі болған үшін бұрыштардың төртеуі де әртүрлі болды альфа бұрышы бетта бұрышы гамма бұрышы және ө деген бұрыш бұл ө деген негізі ө деп айтпайды тетта деп айтады аты сондай тетта бұрышы значит мына жерде альфа және бетта бұрыштарының қосындысы 180 градус және гамма бұрыш мен тетта бұрыштарын қосындысы тоже 180 градус себебі екі параллель түзу былай қиылғанда мына бұрыш пен мына бұрыш тұстас болды Бұлай қиылғанда мына бұрыш пен мына бұрыш бірмен тұстас болды себебі бір тұста орналасып тұр все енді қарап отырғандарыңдай негізі бұл жерде сол тұстас бұрыш ә, сол вертикаль бұрыш сол сыбайлас бұрыш сол айқыш бұрыштан пайдаланып отырмыз барлығы осы айқыш тұстас сыбайлас дегендерге қатты байланысты екен сол себепті соны жақсылап меңгеріп алыңдар сосын мына үшбұрышқа байланысты ішкі және сыртқы бұрыштар деген нәрсе бар сол нәрсені де дұрыстап естеріңе сақтап алыңдар үшбұрыштардың ішкі үш бұрыштарының қосындысы жүз сексен градус ә, кез келген фигураның сыртқы және ішкі бұрыштарының қосындысы жүз сексен градус сыртқы бұрыш пен ішкі бұрышты мына жаңа көрсеттік ішкі ә, бұрыш деп ішіндегі бұрышты айтамыз сыртқы бұрыш деп соған ә, жанында тұрған бұрышты яғни ана қабырғаны дальше созған кезде соның қалған бөлігін біз сыртқы бұрышы деп айтады екеміз. бұрыштар тақырыбы осы міне геометрия енді басында қиын болып көрінуі мүмкін негізі бір ешқандай особо қиындығы жоқ сұрақтарың болса міндетті түрде сұраңдар өйткені бұл геометрия бірақ бірінші теория біліңдер мысалға сендер сұрақ сұрайсыңдар менен де сендерге обратно сұрақ қоюы мүмкін мысалы ағайн не деген кезде мен бүйтіп фигура қараймын да егер тұстас бұрыштың қасиеті болатын болса тұстас бұрыш деген не деп сенен сұрап қалуы мүмкін сол себепті де бірінші теорияны біліп барып менен сұрағандарың өте керемет болады өте зор болады қайта өздеріңе де пайдасы бар сабақ осымен аяқталды